Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасына ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Қарағандыда мектеп оқушысын пышақтап кетті. Жанбасы жарақаттанып, кешелі бері жансақтау бөлімінде жатқан 8-ші сынып оқушысы екен. Шахтинск қаласында үш қабатты тұрғын үй қаңғыбастардың мекеніне айналған, ал қаладағы жалғыз мешіттің күрделі жөндеу көрмегеніне бірнеше жыл болыпты. Қаламызда қызметті құтқарушы иттер мен олардың жаттықтырушылары сынақ тапсырды. Кинолог мамандардың біліктілігін арттыру шарасы облысымызда осымен үшінші мәрте ұйымдастырылып отыр. Қарағандыда мектеп оқушысын пышақтап кетті. Жанбасы жарақаттанып, кешелі бері жансақтау бөлімінде жатқан 8-ші сынып оқушысы екен. Ал ата-аналар жиналысына суық қару ала келіп, жанжал шығарған студент түрмеге қамалыпты. Оқиға оқушылардың бірінің ұялы телефон ұрланып, оқу орнының директоры ата-аналармен кездескенде болған екен. Жиналысқа анасымен бірге келген 7-ші сынып оқушысының ағасы 13 жастағы Александр есімді баланың жамбасына дәретханаға бар жатқанда пышақ сұғып алған. Студент ол мектептің дәретхана бөлмесіне өтіп, жанына жаңағы 8-ші сыныптың оқушысы қоса өткен, яғни олар ол жаңағы 8-ші класстың оқушысы осы профилактикалық әңгіме қатысы бар оқушы болатын, сол жаңағы оқушының оң жақ аяғына жарақат берген. Мектеп директоры оқиға мұғалімдер мен ата-аналардың көзінше болғанын айтады. Қасқағым сәтте жамбасына пышақ сұғып алған студент бірден полиция бөліміне жеткізілді. Ал оқу орнының басшысы 13 жастағы Александрдың бұзақы балалардың тізімінде тұрмағанын айтады. Оқудан озат болмаса да жүйелі түрде спортпен шұғылданған дейді. Кеше сағат 12:30-да түскен оқушыға қажетті ота жасалды. Қазір ол жансақтау бөлімінде. Жамбасынан жарақат алған. Осы салдарынан 2-3 дәрежелі геморрагиялық шок алған. Қазір ол бала жансақтау бөлімшесінде жатыр. Жағдай жаман емес. Тәртіп сақшылары қылмыстық іс қозғап, жасөспірімнің мектепке суық қаруды қалай кіргізгенін анықтап жатыр. Қаладағы кәсіптік училищесінде білім алатын 16 жастағы студенттің кінәсі дәлелденсе, 3 жылдан 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Мейрамгүл Салқынбаева, Жақсылық Нартай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахтинск қаласында үш қабатты тұрғын үй қаңғыбастардың мекеніне айналған, ал қаладағы жалғыз мешіттің күрделі жөндеу көрмегеніне бірнеше жыл болыпты. Сонымен қатар тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай президент әкімшілігінің көше атауларын ауыстыруға берілген нұсқауы да белгіленген мерзімде орындалмай отыр. Осы және басқа да сұрақтарға Шахтинск қаласының әкімі Сержан Аймақов облыстық коммуникациялық орталықта өткен брифингте журналистерге жауап берді. Шахтинске қаласында 37 мың халық тұрады. Қаланың айналасында 10 шіркеу, ал қаланың өзінде бір мешіт қана бар. Жалғыз мешіттің өзі бірнеше жылдан бері күрделі жөндеу көрмегендіктен аңғал-саңғал мешіт деп айтуға да келмейтін деңгейге жеткен. Бүгінде мешіт жамағаты қор құрып, осы қордың көмегімен жөндеу жұмыстары жүргізілмек. Сонымен қатар былтыр жылуға төлейтін тарифтің көтерілгеніне байланысты көпшілік арасында дау туындаған. Мәселені шешу үшін арнайы топ жасақталды. Енді тұрғындар үйлеріне жылу есептегіш құралды орнату қажет, дейді қала әкімі. Біз өзіміздің жақтарына ЖКХ-ның атынан өзіміздің тегістің адамдарын қосып, яғни бір топ құруға келістік. Мүмкіншілік бар. Немесе бірігіп бөлекшек шығып, немесе бірігіп тұрып, 4-5 үй бірігіп бір шөкшек алуға әртүрлі жағдайларды қазір бүгінгі біз ақылдасып отырмыз. Не ойлаймын, бір түптің түбінде бір келісімге келеміз. Шахтинске қаласында тағы бір мәселе, Парковый көшесінде шамамен 5 жылдай бұрын жұмыспен қамту бағдарламасы мен 3 қабатты үй салынған. Алайда мердігерлер ол үйді аяқтамай пластиктен салынған есік терезесін әркім бір ұрлап кеткен екен. Қазіргі таңда қараусыз үй қаңғыбастардың мекеніне айналып отыр. Компанияның ісі сотқа берілген. Сержан Аймақ бұл үйді арнайы мамандар техникалық жағдайын тексеріп жатыр. Егер қайта қалпына келтіруге болатын болса, жөнделеді, болмаса сүріліп тасталады, дейді. Не бердік, заключение, техникалық заключение, егер оны қайтадан қалпына қалып келтіруге мүмкіншілік жоқ десе, біз оны таза бұзып тастаймыз. Ал енді оның мүмкіншілігі бар, оған тиісті бір қаражат тауып, қалған қайтара қалпына келтіруге болады десе, мүмкін басқа қаражат тауып, уже басқалай оны іске қосатын шығамыз.
Сондай ақ Шахтинске қаласындағы жылу электр орталығын күрделі жөндеуден өткізу үшін 30 миллиард теңгеден астам қаржыға жет. Биылғы жылы жеңіл жөндеу жұмыстары жүргізілген. Қазіргі жылу орталығының халықты жылумен қамтамасыз етуге мүмкіндігі жеткілікті. Сержан Аймақовтың айтуынша, қалада құрылысқа қажетті төсемтас шығару және инертті шаңды пайдалануға екі жоба жүзеге асырылмақ. Келесі жылы жылыжай кешенін іске асыру жоспарланған. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал облысымыздың әр ауданынан жиналған іскер әйелдер Қарағанды қаласында бас қосты. Қазақстан іскер әйелдер қауымдастығының төрайымы Раушан Сәрсенбаеваның бастауымен шаһарымызда семинар өтті. Командалық білім технологиясы әдісі мен келешегі атты тренингқа 40-тан астам кәсіпкер әйел қатысты. Осыдан тура 11 жыл бұрын Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасына сәйкес 2006-2016 жылдарға арналған гендерлік теңдік стратегиясы әзірленді. Бұл жобаны қабылдануы саяси сананың биіктігін көрсетіп, азаматтық жағынан белсенді қоғам қалыптастыру жолындағы батыл шешім болды. Әйелдер қауымы билік басында да өздерін іскерде жауапты екендіктерін дәлелдейді, дейді Қазақстан іскер әйелдер қауымдастығының төрайымы Раушан Сәрсенбаева. Внесла свой большой вклад в Аталмыш қауымдастық Қазақстан іскер әйелдерінің имиджін қалыптастыруға септігін тигізді. Бүгін міне семинар тренинг өткізіліп жатыр. Бұл семинарда барлық қатысушылардың көзқарастары мен пікірлері келесі жылғы жоспарды құруға ескерілетін болады. Тренинг бизнес жүргізудегі әйелдердің алдында тұрған мәселелері мен іскер әйелдер қауымдастығының дамуына септігін тигізетін жобаларды ұйымдастыру, әйелдер клубтарын құру мәселелеріне арналды. Семинар барысында келер жылғы шаралар жоспары құрылып, талқыланды. Бүгінде іскер әйелдер қауымдастығы құрылғалы бері әйел және бизнес, әйел және жұмыспен қамту, әйел және саясат бағытында түрлі әлеуметтік жобалар қолға алынып келеді. Әйел және жұмыспен қамту бағыты бойынша жұмыссыз әйелдерді оқыту мен қайта даярлау жобасы жүзеге асырылды. Бұл жоба тұрмысы төмен отбасылардың отаналарын нарықта сұранысқа ие мамандыққа баулап, қолдауға бағытталған. Үй ұжымдар болса да, үкіметтік емес ұжымдар болса да, қай бағыт болса да керекті өте маңызды шара, себебі Алматыдан осы тренингке арнайы консалтинговый компанияның директоры Патсюк Анна Викторовна келіп сол тренингті өткізуде Рашан Бергебаева қызымен бірге біз қуаныштымыз. Ал әйел және бизнес бағыты бойынша 2012 жылы әйелдерді кәсіпкерлікке баулу жобасы басталды. Бұл жобаның мақсаты кәсіпкерлікке үйрету ғана емес, әйелдер кәсібінің түйткілді мәселелерін анықтап, дамыту жолдарын табу, дейді қауымдастық басшысы. Айнұр Бекжанқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шаһарымыздағы мемлекеттік емес ұйымдар мен өзекті әлеуметтік мәселелерді медиация механизмін пайдалана отырып шешу тақырыбында дөңгелек үстел өткізілді. Бұл республикалық жобалардың бірі. Аталмыш бастама Қарағанды облысы бойынша әлеуметтік мәселелерді анықтап шешімін табуға бағытталған. Халықаралық құқық қорғау орталығы мен Қазақстан Республикасының дін істері және азаматтық қоғам министрлігі ірі әлеуметтік жобаны қолға алды. Азаматтық бастамаларды қолдау мемлекеттік грантының аясында өзекті әлеуметтік мәселелерді шешу мен қоғамдағы ынтымақтастықты сақтау тақырыбында республикамыздың әр аймағында түрлі іс-шаралар қатары басталып та кеткен. Тіпті жоба аясында деректі фильм түсіріліп ұсынылған. Мемлекеттік грант жобасы 10 қазаннан бастау алды. Жалпы Қазақстан медиаторларының ассоциациясы құрылғанына 19 жыл толып отыр. Сол конкурс ұйымдастырылып, сол конкурс форматында 21 әлеуметтік Қазақстан бөлшерінде 21 сұрақ көтерілді. Конкурс анықталды. Жалпы бұл әлеуметтік жобаның басталғанына бір ай ғана болса да, осыған дейін еліміздің 8 қаласында дөңгелек үстел өткізіліп, бір қатар мәселелер оңды шешімін тапқан. Бұл гранттың аясында қазірде 28 миллион 780 мың теңге жиналған. Жобаның аясында өткізілетін іс-шаралар қатарына әлеуметтік тұрғыдан әлжуаз топтарына ақысыз құқықтық және медиаторлық, моральдық, материалдық көмектер жатады. Знаете, в современном обществе сейчас очень много. Қазіргі таңда мен әлеуметтік әл жуаз жандармен жұмыс жасаймын. Олардың көбісінің құқықтық көмекке жүгінуге мүмкіншілігі жоқ. Себебі бүгінгі күні барлығы ақылы. Ал бұл бағдарлама тегін көмек көрсетуге бағытталған. Бұндай бағдарлама бізге қажет.
Жоба аясында 300 кәсіби емес медиаторларға арналған бір күндік оқыту жұмыстары жүргізілген. Медиаторларды дайындап, қоғамдағы әлжуаз топтағы жандарға көмек көрсетпек. Шаһарымызда өткен кезекті отырыс барысында бір қатар өзекті мәселелер қарастырылды. Оның қатарына әлеуметтік әлжуаз топтар мен мүмкіндігі шектеулі жандарға құқықтық көмек көрсету жайында біршама ұтқыр ұсыныстар айтылды. Аяжан Ералықызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші, Қарағанды. Қаламызда қызметті құтқарушы иттер мен олардың жаттықтырушылары сынақ тапсырды. Кинолог мамандардың біліктілік арттыру шарасы облысымызда осымен үшінші мәрте ұйымдастырылып отыр. Еліміздің әр аймағынан келген сақ құлақтардың бабы мен бағы бұл күні сынаққа түсті. 23-28 қазан аралығында шаһарымызда кинологтарды аттестациялау шарасы өтті. Республикамыздың 11 қаласынан 15 кинолог маманы келді. Оның ішінде Қарағанды облысының төтенше жағдайлар департаменті және Ұлттық Ұлан әскери бөлімінің жаттықтырушылары мен құтқарушы иттер қатысты. А класына сертификациялау 3 тапсырмадан тұрады. Алдымен иттің берілген бұйрықты дәл түсініп, бұлжытпай орындау қабілеттері тексеріледі. Бұдан кейін жоғалған адамды іздестіру мәндерін түсіндіру және соңғысы апат орын алған жағдайда ғимарат үйінділерінің арасынан зардап шегушілерді жедел құтқару. Осы бүгінгі күнде кинологиялық сбор семинар жаттығулары осы біздің Қарағанды облысында өтіп жатыр. Соның қорытындысын өткіземіз. Әр қалалардан, әр аймақтардан келіп жатыр кинологиялық расчеттар. Үш күннің ішінде осы сбор семинары өтіп, бәрі жақсы көрсетіп, бүгінгі сол қазір қорытындысын өткіземіз. Сынақта жылдамдығымен қатар сезімталдығымен ерекше көзге түскен лабрадор тұқымды Уникол есімді ит. Жаттықтырушысының айтуынша төрт аяқты құтқарушы бұған дейін Алматы қаласының таулы аймақтарында бірнеше құтқару шараларына қатысқан. Қарағанды қаласында сбор семинар болды және кинолог жасақтарды сертификаттау өтті. Өткен сайын сертификатты иттің дайын екен және кинологтың жұмыс істеуге техногенді жұмыстарға шығуына рұқсат беріледі жылда. Осында жаттығу семинарлары жыл сайын өткізіліп келеді. Бұл шарада 15 құтқарушы тобының 14-ті А класына өткендігін растайтын сертификатқа ие болды. Ал ерекше дайындығымен көзге түскен Алматы қаласынан келген республикалық жедел құтқару жасағының мамандары кеншілер кубогына ие болды. Алмас Мұсабеков, Айдар Дәуренұлы, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші, Қарағанды, телеарнасы. Полицейлер бос уақыттарында салауатты өмір салтын қалыптастырмақ. Қарағанды қалалық ішкі істер басқармасында стадион ашылды. Сонымен қатар полиция басқармасының қызметкерлері құрметті демалысқа шығып, еңбек сіңірген тәртіп сақшыларын марапаттады. Спорт алаңы қалалық ішкі істер басқармасының ауласында ашылды. Енді тәртіп сақшылары бос уақыттарында таза ауада футбол ойнап, спорттық шаралармен айналыспақ. Республика бойынша 3 жыл бұрын патрульдік полиция мен жол патрульдік полициясы біріктірілген болатын. Әрқашанда өзіміздің қызметкерлеріміз өздерінің спорттық деңгейлерін жоғары деңгейде сақтасын деген ниетпен осы өздерінің қызметтік борыштарын атқарғанда өздерінің адал еңбек етіп, адал осы спортпен шұғылданып, тек қана өздерінің қызметтерін ғана адал атқаратындай мақсатта жасалып жатқан шаралар. Жергілікті полиция қызметі қалалық патрульдік полициясының 7 қызметкері зейнетке шықты. Ахат Исин полиция қызметінде 37 жыл қызмет атқарған, 18 жыл полк командирі болған. Ахат аға әріптестерінің арасында беделді ардагер. Очень приятно видеть ребят. Әріптестері өз қызметкерлерін, ардагерлерді құттықтап жатқаны өте тамаша жағдай. Бүгін жеке құрамдағы еңбегі сіңген тәртіп сақшыларын басшылар құттықтады. Салтанатты шараға қатысқаныма қуаныштымын. Шара аясында қала әкімінің тарапынан 35 адам марапатталды. Оған қоса ішкі істер министрлігі мен департаменттің және жергілікті полиция қызметінің басшылары тарапынан да тәртіп сақшыларына сыйлықтар тапсырылды. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші, Қарағанды, телеарнасы. Құзырлы орган қызметкерлері де жасыл алаңға жиналып, доп қуды. Тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай қаламызда мемлекеттік қызметкерлер арасында шағын футболдан турнир ұйымдастырылды. Облыс деңгейінде өткен шараға 40-тан астам спортшы қатысты. Олар колледж оқушылары, балалар үйінің тәрбиеленушілері мен мемлекеттік қызметкерлер. Бағлан Жамаш, оңтүстік Қазақстан облысы Арыс ауданы Шағыры елді мекен тумасы. Серпін 2050 бағдарламасы арқылы Теміртау қаласында оқиды. Қарағанды мемлекеттік индустриалды университетінің бірінші курс студенті. 17 жастағы жігіт бос уақытында футбол ойнағанды ұнатады екен. Аталмыш жарысқа Теміртау қаласына атынан келіп отыр. Бағлан қарсыластарының қарымы мықты екендігіне қарамастан, жеңісті бермейтіндігін айтты.
Бүгінгі жарысқа дайындық өте тамаша. Балдардың барлығы бірінші орын аламыз деген сенімде келдік. Барлығы жақсы, дайындығы жақсы. Басқа спорттарға қарағанда, мен бала кезімде футбол ойнауды ұнататын. Футболда, ауылда да ойнайтын, мен өзім туған жерім. Шара барысында арнайы жасақ құрамалары өз өнерлерін көрсетті. Кәмелетке толмаған жастар құзырлы органдарының ұйымдастыруымен өткен жарысқа 6 команда қатысты. Биылдан бастап аталмыш игі шаралар көптеп ұйымдастырылатындығын, игі шараның басты мақсаты жастарды спортқа баулып, қылмыс пен заңбұзушылықтың алдын алу дейді полиция майоры Қайрат Түркешев. Теміртау қаласының кәсіптік техникалық колледжінің оқушылары, Талғат Бегелдинов атындағы Жас Ұлан республикалық мектебінің түлектері және де жастар саясаты басқармасының қызметкерлері және ішкі істер департаментінің ювеналдық полиция инспекторлары ойнайды. Шағын футболдан жарыс қаламызда өту алғаш рет емес. Осыдан 2 ай бұрын ірі көлемді турнир мәреге жеткен болатын. Ұйымдастырушылардың сөзінше, болашақта әлі де көптеп өткізілмек. Игі шара соңында жеңімпаздар мен жүлдегерлерге грамоталар мен кубоктар табысталды. Айнұр Бекжанқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасының арқасында 25 бүлдіршін мөлдір балабақшасының табалдырығын аттады. Биыл мектепке дейінгі білім беру мекемесі ғимаратының сыртына, бөлмелеріне дене шынықтыру және музыка залдарына ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілді. Бұл балабақша әкімшілігіне жаңа бүлдіршіндерді қабылдауға мүмкіндік беріп отыр. Сондай-ақ мемлекеттік бағдарлама нөмірі 53-ші мектеп-лицейінің шатырында жөндеуден өткізуге көмегін көрсетті. Жөндеуден өткен мөлдір балабақшасында сабақтар толық қарқынымен жүргізіліп жатыр. Бүлдіршіндер жаңартылған дене шынықтыру залында ерекше құлшыныспен, спортпен шұғылдануда. Кем бөлме жақында ғана жасалған жөндеуімен ғана емес, жаңа спорт жабдықтарымен де көріктене түскен. Ағымдық жөндеуге бюджеттен 18 миллион теңгеден астам қаржы бөлінді. Аталмыш жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасының бірінші бағытын іске асыру бойынша жүргізілді. Қайта жаңарту жұмыстары басқа бөлмелерге де жасалған. Жаңа шкафтар, пластикалық терезе мен балалар ойыншықтары көзді қуантады. Жақында ғана ашылған кіші топтың бүлдіршіндері бүгінде балабақша өміріне үйренісіп үлгерген. 25 жылдық тәжірибесі бар Салтанат Тұрғанбаева да өміріндегі өзгерістерге дән риза. Бұған дейін ол үйінде жұмыссыз отырған. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасының көмегімен бүгінде педагог сүйікті ісімен айналысуда. Жаңадан шаңырақ деген топ ашылды. Бұл топтың ашылғанына өте қуаныштымын. Тобымыз біздің жарық, әдемі, әртүрлі жиһаздармен жабдықталған. Аталардың пікірі өте жақсы. Ата-аналар қуанышты топтың ашылғанына. Қуана-қуана балалар да топқа келеді. Өте топта бізде қызықты. Сабақтарымызды өткіземіз. Жөндеу жұмыстарының кепілдік мерзімі бар. Мердігер мекеме 3 жылға дейін кемшіліктер анықталған болса, оны жоюға міндетті. Ағымдағы жылы дәл осындай жөндеу жұмыстары қаламыздың тағы 20 нысанында жүргізілетін болады. Нәтижесінде жаңадан 300-ден астам жұмыс орны ашылады. Еңбекке негізінен жұмыспен қамту орталығына тіркелген жұмыссыздар тартылған. Қарағанды бойынша әлі 36 білім беру, мәдениет және спорт нысаны жөндеуден өту кезегінде тұр. Биыл біздің балабақшада ағымдағы жөндеу жұмыстары өткізілді. Яғни онда жалпы балабақшаның сыртқы құрылысы, шатыры және де жаңа қолданылмай тұрған кабинеттер жөндеуден өткізіліп, дене шынықтыру залы ашылды және жаңадан топ ашылды. Жөндеу жұмысы қазіргі мынау жол картасы 2020 бағдарламасының арқасында деп ойлаймын, өте жақсы бізге мындай мүмкіндік берді. Жөндеу жұмыстарының нөмірі 53-ші мектеп-лицейінің оқушылары да қуанышты. Бірнеше жыл бойы білім беру мекемесінің басшылығы жауын шашында су ағатын шатырмен арпалысып келген болатын. Осы жазда жұмыспен қамту бағдарламасы арқылы ғимарат шатырына күрделі жөндеу жүргізілді. Сондай-ақ Кеншілер шаһарында кәсіпкерлік белсенділікті арттыру мен жұмыс берушінің қажеттілігі бойынша қайта оқыту, тұрғылықты орнын ауыстыру жұмыстары да жүргізіледі. Бағдарлама қатысушыларына 9 миллион теңгеден астам шағын несие берілген. В рамках третьего направления программы. Бағдарламаның үшінші бағыты бойынша ағымдағы жылы 323 адам жұмысқа орналастырылды. 272 адам жұмыс берушінің тапсырысы бойынша қайта оқытуға жіберілді. Оның ішінде
100 тұрғын оқуды аяқтап, тұрақты жұмысқа орналасты. 172 адам білім алуларын жалғастыруда. Ал жастар практикасы жобасы аясында жоғары оқу орындарының 353 түлегі еңбекке тартылды. Жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасына кез келген тілек білдіруші қатыса алады. Ол үшін жұмыспен қамту орталығына бар болғаны үш құжатпен ғана өтініш беруге болады. Бұл жеке бас куәлігі, еңбек кітапшасы мен мекенжай анықтамасы. Бүгінгі күнге Қарағандыда 300 мекемеден 2000-ға жуық бос жұмыс орны тіркелген. Әсіресе медицина саласының мамандарына, білім, тігін өнеркәсібі мен көлік құрылыс қызметкерлеріне сұраныс жоғары. Ал жоғарғы оқу орнының түлектері жастар практикасы жобасына қатыса алады. 5 тамыздан бастап жұмыс іздеушілердің қолайлығы үшін WhatsApp мессенджерінде жедел желі іске қосылған болатын. Экранда көрсетілген жедел желі нөміріне екі қолға бір көрек таппай жүрген барлық тұрғындар хабарласып, көмек сұрай алады. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1 Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, апта соңы қасиетті жұма күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 420649 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүрсіңізші.